И ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен кім болады? Джейк Кизет пен Атон. Қалай? Амандасып қояйық. И және де, достар, мен сіздерге уәде бергем, не сіздерге анандай не түсіруге, түрмеден қашу ойыны. Мінекей, біз түсіріп жатырмыз. Так, менің үстімдегі киімдерімізді қарасаңыздар, шоктан өліп жатқан шығарсыздар, өйткені маған күн сайын повезет, маған повезет болып жатыр. Иә. И және де бүгін қашатын боламыз, иә, бұған мән бермей ақ қойыңыздар, біздің үстімізге. Иә, мен мынадай қасық тауып алдым. Е, қасық тауып алдым ғой, иә. И және сіздермен давайте, ал, ойынды бастайық онда. Ал, Кеттік, Атон, кетеміз. қашатын жер табайықшы. Так, алдымен шынығып алайық. Иә, шынығып алайық. Иә, достар, осы серверде ойнап көріңіздер. Өте мықты ойын. Иә, керемет ойын ғой. Тамақ та іше аласың, жаттығу да жасай аласың, керемет. Жігіт мықты, мықты еді. Дауыс Жаттығу жасау ма? Иә. Міне. Қаяғында? Міне, міне. А, так. Атонікі бірінші левел, менікі ноль, өйткені мен босқа серверде. Бірінші ғой, бірінші ғой. Менікі де ма? Сенікі де бірінші болды. А, рас. Міне, міне, нақты, нақты. Жаттығу жазасың, турникке суды тартуға. Ёпта, мынау қандай қандай Ал, күш, достар, братан. міне, осы үшін лайк басып қойыңыздар, міне сіздерге жаттығу. Ал, істе, ал. Опа-на. О, о, Е, о. қалай қалай жүгіріп Достар, жатсың? қараңдар, жүгіріп жатырмын, достар, қараңдар, Жүгір, жиги. жүгір, жүгір. Жиги, мен жүгіріп жатырмын. Ал енді мен қара, қалай көтеретінімді мынаны. Қалай көтеріп жатырмын, ау. Е, давай, давай, көтер, көтер. Өзі көтереді, иә? Так, Кет, мынаны асылайық. Блин, азан болмайды да. Опа-на, опа-на, опа-на. Турник асылмағансың ғой. Өйткені біздің күшіміз әлсіз. Біз әлі бірінші левелдеміз. Бір, Жүгірейік. екі, үш, төрт, Мынау. бес болды, жетеді. Тағы. Көлеңкесін көтеріп қойып, қазір сәл Сәл көңіл. көтеріп қояйық. Міне. Достар, міне жаттығу жасалды. Так, турниктер, Міне, турник. Е. Так. Е, қуадым. Е, міне. Упа. Төрт. Ебай, тағы да жасайық. Бер, шашымды қарасайшы. Шашым жоқ қой бірақ. Шашым жоқ, ей. Менде де шаш жоқ, бұл анандай не ғой, қаусын. Опа-на. Мен не істеп жатырмын, е? Ебай, ауада турник, ебай, бұндай бар ма, не? Бак, бак. Еще қалай істеп жатсың? Е, жеке мен білмеймін. Ё-моё! Ема! Вертолет ұшып келді ғой бізді құтқаруға. Е! Давайте, мініңдер, мініңдер. Достар, лайктар басып қойды. Прикинь, достар, бізге бар ғой, ұшақ ұшып келді бізді құтқаруға. Ема, кино болып кетті ғой. Достар, мен бұндайды бірінші рет көріп отырмын ше. Мен де. Бізді өйтіп ешкім құтқармаған ғой. Сол ғой. Ой, мына мына адамды құтқарып жіберейік. Мына Еба. мына адам добрый Давай, сияқты раста. ғой. Мына Раста, адам. раста. Давай, раста 573, давай. Мына адам добрый сияқты ғой. Мына Ё-моё, добрый. мынау не лақтырып жатыр ғой жіп. Достар, бұл айтып қояйын, біздің достарымыз емес. Біз Антон екеуміз ақ ойнап жатырмыз. Roblox. Давай, давай, давай. Міне ал. Білмеймін, қайда келіп қалды, е? Біз десек, еще көл жақта тұрады екенбіз ғой. Мен анандай неде жерде тұрамыз ба десем, кәдімгі жерде. Давай, жіпті лақтырды ғой. Міне ал. Е, Мына Жиги, мінсейші. Е, раста, мінсейші. Жіпке Е, мінсейші. қазір ұстап алады бізді, ебай, кош. Мә, мә. Е, азан болды. Мә, мінем дегенше азан болып қойды. Құрып кетші. Е, ана жер күшті ғой. Еба, қашып кете аласың ғой. Ебана, достар, табиғатқа Қатып қараңыздар. Еба, түрмеден қаштық. Қандай Бірінші рет. күшті қыз. Достар, бұл бірінші рет қашуымыз, өйткені бұл вообще қиын. Е, молодец, бро. Анау, Достар, мен осы тастама адамға деп отыр. лайк басып қойыңыздар. Соком молодец деп қойыңыздар. Е, жүзі. Иә, иә. Сен қазір дос қылып А, неге біз неге жерге түсіп жатырмыз? Кім, соком? Ана адамды алып алсын. Ә, давай, раста болшы. Раста, давай. Қайдан ол раста? Е, енді жаттығудың қасында тұр ғой. А, полицейский көріп қояйын деп отыр да. Достар, осы үшінші сериясына Осы осы адам мен дос болды. Давай, ей, Джиги, давай, давай. Давай, мен. Е, ол емес Е, қой. брат, саған ұшып кеттік қой. Е, ол емес қой, ақымақ. Ол бот қой. Бот емес, ойнамайды ғой. Е, ол ана не ғой? А, кәдімгі бот па? Ой, анау қуып кетті. Е, мынада да парашют бар екен ғой. Бізде парашют бар, мынау бастар істемейді. Неге түсіп қалдың да ше? Давай түс, маған кел. Бізге кел, маған келсейші. Маған кел. Ой. Е, Үлгердік атон. Неге секіріп қалдың, е, парашют бар деп менен. Еба, қаштық болды. Жоқ, бізді атып отыр қазір осы жан жағына тимесін. Ал, достар, кино кетті. Ал. Қараңыздар, күшті кино. Біз аспанда ұшып жүрміз бе? Или... Е, болды, өттік көлден бәсе. Көл ғой. Е, наконец қаштық. Осы түрмеден қашқан мен жүр. Е, А, қуаныштым жаман же, қызып жатырмын еще. Давай. Мына қонсын, давай, өзі біледі ғой мына адам. Қояға, е, қалаға қонамыз ау. Или банда. Е, біз бандаға түсетін болдық, е, банда жаққа. Полицейский сондай автоматический бір нәрселер болады. Е, мына ғимаратты қараңыз, достар, еба, лайк басып қойыңыздар осы қалаға. Әдемі ғой. Ал, давай, астыға түсіп жатып секірудің қажеті жоқ бізге, әйтпесе мына кетіп қалуы да мүмкін. Қонайық. А то біз парашютпен түстік паркка, еще парк. Ема, достар, қараңыздаршы, ема, паркка түстік қой. Достар, түстік, ема. Достар, қараңдар. Біз бостандықтамыз. Бостандық. Ә, мініп алайықшы біреуіне. Ойбай, мына алмайсың. О. Жоқ, мен түсіп кеттім парашютпен. Шошып жүрсің ба? Ә, бәсе. Джиги, отырып қой, досым. Сен не істеп жатсың, досым ау? Не істеп жатсың, Атон, ау? Не істеп жатсың? Айтпайсың ба, блин, мен сабай қалдым ғой. Давай, тағы мен көрейін. Ал, біз бала болдық, ал қалай ойнайтынын өзіміз білеміз. А, давай. Жатсам, жатамын ал. Мә. Күшті. Достар, қараң, күшті. Рахат жатып сотка шұқыласаң ғой. Өле саған сотка. Шұқылап отырасың. Не істесең өзің білесің. Данс уан. Өйстіп мына жерде тұрып алып билейсің ғой, кәдімгідей. Ура, аспанға көтерілдім деп. Мен де. Еба, достар, анау тұрған Атонда билеп жатыр ше. Малдың баласы. Айтпайсың ба, ебай, кірге Не, билейді. нахуй, жүрі. Бүйтіп жүруің керексің, мына құлап кетесің. Ай, аспанға түссем, парашютпен. Деп ұшып кететін ғой. Ай, мынау баяу екен. Жаза айтайыншы. Ей, газды қоссайшы, газды тоқтап қалды ма? Газды қосып. Жай, болды. Жай ше, мен аяқтан, давай, табанымды жалтыратамын онда. Әпесе, мына жақта да анадай пляжға адамдар келсе, вот бізді айтып береді. Ебать, е, адамдар шынымен қазір келсе өлтіреді бізді. Только мен геройларды көрмесе болды. Төбелесеміз. Ой, ұрлықшы мен ұрлықшы төбелесе алмайды. Иә, иә. Е, қатты жүгіремін ғой осы. Мен де ғой. Кеттік, ана жерлерде бар екен мынау көрсетіп тұрған. Мен қазір оружиеға барамын. Еба, бірінші рет осы қаланы көріп отырмын ғой. Кімдің? Біздің баяғы ойнаған еді, біз басқасын ойнап отыр едік. Jailbreak деген. Иә, сол. Вообще Сол. тупочки ше. Еще андай жаттығу жасай алмайсың, мынадан мынау керемет еді. Иә, осыны әрең таптық. Осыны әрең таптық қой. Жылаған едік қой осы ойынды таба алмай. Давай, трансформер жүр мына жаққа. Жаман, е, жаман несі шығады. О, қара, мынандай бар екен. Трансформер не Қара, қалды? мынандай бар екен. О, аялдама. Бұл жақта күтетін адам аялдама бар ма не? Күшті екен. О, қара, мынандайды бірінші рет көріп тұрмын. Роблокста бұндай жоқ қой. Раквина ма? Ебать. Бажардилер келеді. Жарайды, ал не істейміз ато? Білмеймін. Іш пісіп кетті ғой. О, ана ақша деген жерге барайық та сол жақта тонайық. Давай. Содан ақтады қара жік сарысын. Боққа ана не туалет па ана жақ? Мына жақта да тонауға болады екен. Тонауға бола ма? Иә. Асы. Е, терезе Сындыр. Тұра тұр, лазер, лазер анау. Секір, секір. Бәсе мынау не десем? Лазер екен ғой. О, телефон. Жүрсейші алды. Ақша. Гани кетіп жатыр ғой. Кім ақ тұтқын? Полицейский ше, көт келді анау. О, щас, мен өлтіріп тастады. Мені өлтірейін деп жатыр ше. Зат ақша алып алғансың ғой. Молодец, ал мен әлі. Короче, екінші этаждан қаштым мен. Айбей. Еба, жаман кетті ғой. А, мен жетіп алдым. Давай. Қалай тауып алды ол бізді? Соны айтам. Или біз банкқа тонадық деп жазылды ма? Білмеймін. Ішінде, коробканың ішінде ештеңе жоқ. Не бар екен әлі компьютер? Компьютер тонап жатырмын. Еба, ана банда болып келді ғой бәрі ше. Мен қалай қашам? Бір идея бар. Еба, бірақ ең жаман ана Қалай болды, біз қаша аламыз, бізде бомба бар. Ай, блин, ай, блин, ай, блин. ай. Кеттім қазір. Яға неге лазер қойды? Дұрыс. Ана компьютерді тонасайшы. Тонап ала ма? Иә? Бүйтіп басып тұрсай, басып тұр. Давай, тонап алайық онда. Ақша береді. О, 600 теңге. Еба, рахмет, Атон. Айттым ғой мен саған. Да, ана не компьютерді тонау қанша береді? Давай. Кәл, кнопка шықса, міне. Давай, тонап көрейік ішінде. Еба, уақыт аз ғой. Еба, мына жақта да тағы бір Мың! Еба! Мың 600. Планшетке 600. Компьютерге 1000 береді ше. Бұл анау компьютер бұлап отыр. Қалай болды? Қашып үлгердің ба? Еще қолында автомат па, бро? Қалай? Зато нубас екенсің. Киімің жоқ. Бомжсың ба деп ойлаймын. Давай. Жазуға болады. Короче, мынау ұшты. Мына полицейскийлар бәрін өлтіріп кетті ғой ше. Молодец. Тонап тастады, бірақ та ең жаманы. Астын тонасайшы. Асты міне ғой. Астын тонасай онда. А? Қаштым ше. Есіріп кеттің, бағана Сара да айтты. Балдар айтып жатыр дейді. Жина үйді десе, жоқ, мен жинамаймын деп құтырыпсың. Сосын неге сен біздің комнатамызды шашып тастадың? Сен маманың комнатасын дұрыс жинамаған сол кезде. А то қаштың ба? Или сол жердесің ба? Ал достар, біздің видео осы жақтан аяқтаймыз ал. Достар, егер ше сіздер бар ғой, осы бөлім қатты ұнаса, ең жаман ат, жалко атым жоқ қой. Our story, our friends. Ну, қой бер. Зато мен қаштым, кеше атом, бірақ келесі серияда атомды құтқарып алам. Достар, уәде беремін ше, атомды құтқарып алам. Так, Мен құтқармасам, мен сені Егер ше- И мен Атонды құтқаруым үшін ше, маған лайк басып кет, жай ма, досым? Атон үшін лайк басшы, боже, басып кетші досым үшін. Давайте онда, достар, сіздермен Джеки, достар, Джек KZ, және де мен қасымда Абдылғазиз. Давайте, сау болыңыздар.